құрметті оқырман, сіздермен бірге еңбек атам подкаст жобасы және тізгіндемен Ботагөз Мұратқызы. Бүгінгі студиямыздың қонағы Рамазанов Абиден Бауыржанұлы, Семей цемент зауыты 6 разрядты айналмалы және шахталық пештердің машинисті. Қош келдіңіз, Ғабиден мырза. Қайырлы күн, қош көрдік. Ғабиден мырза, енді бүгінгі подкастымызды бастамас бұрын көрермендерге өзіңізді толықтай таныстырып кетсеңіз. Барлықтарыңызға сәлем. Мен Рамазанов Ғабиден Бауыржанұлы, Семей цемент компаниясында, зауытында айналмалы шахталық пештің 6 разрядты машинисті болып қызмет атқарамын. Енді жалпы осы 7 жыл болды осы жерде жұмыс атқарып атқаныма. Жұмыстың барысы жалпы өзі 65 жыл болды. Зауыттың биыл 66 жылға кетті жұмыс атқарып атқанына. Сол тарихи зауыттардың бірінде жұмыс атқарғаныма өзім расымен де бір жағынан қуанасың. Онда осы зауыттың 66 жыл бұрын ағаларымыз, әкелеріміз, аталарымыз осы зауытты өздерінің қолдарымен көтеріп зауытты салған. Германиядан алып келген көп жаңағы бөлшектерін. Бұндай зауыт Совет өкіметі кезінен бастап жұмыс істеп жатқан зауыт қой. Енді Жақсы, рахмет. Енді Семей цемент зауытында жұмыс істеуге қалай келдіңіз? Алғашқы баспалдақтарыңыз туралы айтып берсеңіз. Семей цемент зауытына мен оқу бітіргеннен кейін 5 жылдай басқа қызмет атқардым. Жалпы өзім машина жасау мамандығын бітіргем. Одан кейін енді осы Семей цемент зауытында жаңағындай жұмысшылар керек деген соң қызықтап қаламыздағы ірі зауыттардың бірі ғой. Совет өкіметі кезінде істеп жатқан зауыттардың бірі. Көрейік деп келдік. Жұмысы қалай екен? Жалпы өзіміз күнделікті пайдаланатын цемент, сол цементті қалай шығатыны басында қызықтырақ болды. Құрылыс жасағанда енді бәріміз қолданатын сол. Келдік, көрдік. Келген бетте сол жаңағы обжиг дейді, күйдіргі цехына түстік, күйдіру цехына. Жаман емес, ауыр әрине. Бірақ жұмыстың жеңіл жоқ, ауыр. Енді сіздің мамандығыңыз басқаша деп естідік. Осы саламен сіздің нақ оқыған мамандығыңыз бір-біріне қалай сәйкес келеді? Енді қазіргі атқарып жатқан жұмысым мен оқыған мамандығымның екеуі екі бөлек нәрсе негізінде. Бір қосатын нәрсесі, жаңа біріктіретін нәрсесі техникалық. Техникамен жұмыс жасайсың да. Бізде жаңағы машинист бола тұра, бізде зауытта көп нәрсе жаңағындай қозғалып тұратын заттарды. Жаңағындай қозғалтқышпен, двигательдермен жұмыс істейтін зат. Сол ғана біріктіретін нәрсе сол ғана жалпы. Бұлай машина жасау және цемент жасау екі бөлек нәрсе. Әр саланың қиындығы мен шыжығы қатар жүреді. Осы сіз атқарып жатқан жұмысыңыздың қандай қиыншылық тұстары бар? Қиыншылығы біздің жаңағы машинисттің ең қиын жұмысы ол жаңағындай айналып тұрған пештердің көбі тоқтап қалады. Кейде болады, ауа райының найзағай соғады. Бізде бәрі жаңағындай электр құралдарымен жұмыс істегесін, электр құралдары өшіп қалады. Ол сол кезде жаңағы пештің ішінде 1450 градус материалдар. Сол материалды суыту, оны суыту үшін жаңағындай тоқ өшіп қалған кезде бізде дизельдік қозғалтқыштар бар. Сол дизельдік қозғалтқыштарды қосып материалды суытамыз. Пеш айланып тұрып суу керек та, себебі пеш айланбай тұрып жаңағы ыстық материал бір жерде қалып қалса, пештің жаңағы корпусын сындырып жібереді. Оның өзі жаңағындай ремонт өте көп уақыт алады. Онда шығынға шығып қалады да, мәселе. Сол үшін ең ауыры сол істеп тұрған пешің, айланып тұрған пешің тоқтап қалу ең қиыны. Енді жеңілі жаңағындай шикізат бәрі уағында беріліп тұрса, бізде көмірмен істейміз, көмірде жақсы болып тұрса, жалпы температурамен істейміз да көбінесе. Жақсы температура бәрі жақсы болса, жұмыс жеңілдеу жалпы. Өзіңде жеңілдетіп алуға болады жұмысты негізі. Бірақ енді жұмысына қаншалықты қызықсан, соншалықты жеңіл болады дейді ғой көбі. Енді сіздің бір күндік жұмысыңыз туралы айтып берсеңіз, қандай процестерден тұрады? Енді ең алдымен таңертең жұмысқа келген бетте біздің шеберіміз, мастер дейді, шеберіміздің
журналына қол қоямыз, қауіпсіздік ережелерімен танысып. Одан кейін пештің агрегаттарын бәрін тексеріп аламыз. Жаңағындай ең аяғы бізде мұржалардың, түтін шығарып тұратын мұржалардың, жаңағындай дымосос дейміз, сон нәрсесі бар. Содан бастап пештің басындағы жанып жатқанына дейін, қалай жанып жатқанына дейін тексеріп аламыз. Одан кейін жұмысымызды атқарамыз. Шикізаттың берілуін қадағалаймыз. Көмірдің жаңағындай пешке артық немесе кем беріліп қалмауын қадағалап отырамыз. Одан кейін бізде лаборатория бар. И лабораторияға күнделікті жаңағындай бір жұмыс уақытында 4 рет сапасын тексеріп отыру үшін, жаңағы шығарып жатқан клинкерлік цементтің сапасын тексеріп отыру үшін оларға жаңағындай проба береміз. Соған байланысты бізде цементтің қаншалықты сапалы екенін олар анықтап отырады. Жұмыстың барысы осылай. Негізгі осы цемент өндірісінің қандай негізгі этаптары бар, сол туралы айтып берсеңіз. Жалпы цемент өндірісі ең алдымен шикізаттан басталады. Шикізат бізде Суқбұлақта, Новотаубинск деген кен орнымыз бар. Сол жерде Әктас, известняк. Соны табудан басталады, жалпы цемент өндірісі. Одан кейін ол Әктасты бізге алып келіп, үгітіп, жаңағындай шикізат дайындайтын цех бізге соны шикізат ретінде дайындап береді. Шикізат жалпы жаңағындай 75% жаңағы Әктастан құралады, қалған 25% қосындылардан. Сол қосындылардың бәрін қосып, Әктаспен бәрін араластырып, бізге шикізат ретінде береді. Біздікі енді екінші ретте тұрды, күйдіріп, жаңағындай цементтік клинкер шығару. Бізден кейін помол, яғни ұнтақтау цехы, сонда барады. Оның секілді сіздерге белгілі цемент шығады. Одан кейін әрмен қарай жаңағындай қаптап кісілерге жөнелтетін цехқа барады. Жақсы, рахмет. Зауытта жаңа технологиялар қаншалықты бар, және де ол қаншалықты уақыт аралығында жаңартылып отырады? Енді қазір менің цехымда жалпы жаңартудан қоршаған ортаны, экологияны қорғау үшін электр фильтрлар қойылған. Жаңағындай бұрын, осыдан өтірік айтпасам, 7 жыл бұрын, 6 жыл бұрын жұмыс қалғаш келген кезде 4 пештің 4-еуінен де түтін шығып тұратын, өздеріңізде байқаған шығарсыздар. Қазір сол 2 пеште түтін шықпайды. Себебі фильтрлар жақсы жұмыс атқарып тұр. Енді алдыда басшылығымыздың айту бойынша тағы да қалған 2 пешке, жалпы 4 пеш бізде, қалған 2 пешке де осындай жақсы фильтр орнату жоспарда бар деп отыр. Оны бұйыртып көре жатармыз алдығы уақыттарда. Және де ұнтақтау цехында 10-шы мельница дейді, ұнтақтайтын агрегат. Соны алып келіп қойды, Швейцариядан алып келіп қойды. Қымбат агрегаттардың бірі. Соны алып келіп қойды, ол сағатына 250 тонна цемент жасап шығарады. Сағатына. Одан кейін жаңағындай қаптайтын цехтардан бізде 3 технологиялық линия жасап қойды. Хавер деген, немецкий компаниянікі, Хавер деген. Соның 3 жаңағындай станогы жұмыс атқарып тұр бізде. Бұрын мешокпен болған цементтар, қазір бізде целлофановый қапта, целлофан қапта цементтар. Ол суға да біраз төзімді. Суға төзімді. Жалпы өзің Instagram парақшада, Семей цементтің Instagram парақшасында жалпы адамдардың көздеріне көрсетіп, соны жаңағындай мешекті алып, суға қойып, судан алып шығып, ашып көрсеткен кезі болған. Судан қорғайды екеніне көздерін жеткізген. Әрмен қарай енді тағы да Совет өкіметі кезінде келатқан завод енді ескі көбінесе нәрселер, бірақ жаңартып жатыр. Ақырындап жаңартып жатыр. Қазір енді Шымкент, Алматы, басқа жақтардағыдай цемент заводтары сияқты жаңа модернизация өткен завод емес, бірақ ақырындап келе жатыр. Барлығы болады ақырындап. Ақырындап бәрі болады деп отыр басшылығымыз айтуынша.
Жас маман ретінде қандай қиындықтарға кезіктіңіз? Ең алғашқы, бірінші қиындығыңызды айтып беріңізші. Ең алғашқы қиындығым енді мен ең бірінші рет сол зауытқа жұмысқа кірген кезде түнгі сменге түстім. Түнгі сменге түскен кезде қиыншылық бәрін көрдік анда. Пешіміз де тоқтап қалды, жаңағындай авариялық ситуацияда болып қалды. Ремонтта да бір пеште ремонт болып жатты, оған көмектестік. Жаңағындай көмекші ретінде бастаған соң көмектесіп жүреміз. Бірақ бірінші күн ауыр болды, қатты ауыр болды, мойындаймын. Одан алғы күндері уже ақырындап үйренді. Енді жаңа авариялық жағдай деп айттыңыз ғой. Сол авариялық жағдайда не істейсіздер, оның ары қарай өршіп кетпеуін алдын алу үшін қандай жағдайлар сіздерде болады? Авариялық жағдайларды өршіппес үшін бізде жаңағындай автоматизация жасап қойған. Көмірмен жұмыс істегеннен кейін бізде көмір ұсақталып, ұнтақталған кезде, порошок ретінде ұнтақталған кезде ол тез жанып кетеді. Сол тез жанып кетпес үшін бізде жаңағындай автоматизациялық орнатылған. Жаңағындай әрмен қарай өшіктіру үшін. Жаңа от басталып кетпес үшін. Жарық сөніп қалса, бізде дизельдік аппараттар бар. Қозғалтқыштар, дизельдік қозғалтқыштар, үлкен дизельдік қозғалтқыш. Ол жаңағындай 3 пешті, 4 пешті де айландыра алады. Ондай дизельдік қозғалтқыштар бізде зауытта санын нақты білмеймін. Біздің жаңағы менің жұмыс орнымда жалпы екеуі тұр, үлкен екі сондай дизельдік аппарат тұр. Сол бізді жаңағындай шам өшіп қалған кезде сол дизельдік аппаратты қосып суытып алуға мұрша береді. Ал цемент қанша градуста дайындалады? Цемент болғанда цементтік клинкер негізі 1450 градуста, уже кәдімгі 1450 градуста цементтік клинкер. Цементтік клинкер деген ол жаңағындай домалақ болып келеді жалпы негізі. Оны ұнтақтайды ғой. Ұнтақталғаннан кейін сіздерге цемент ретінде келеді. Ол цементтік клинкер болып шығады. Клинкерден жаңағы домалақ болады, үлкендеу болады, кішіреу болады. Негізгі диаметрі 3-5 сантиметр диаметрдағы клинкер, ол жақсы клинкер деген сөз. Одан төмен болса, ол клинкер біраз нашарлау. Жақсы, рахмет. Енді Ғабиден мырза, жеке қызығушылықтарыңыз бен өмірлік ұстанымдарыңызға келсек, өміріңізге әсер еткен ең маңызды оқиға немесе тұлға кім болды? Енді өмірден неше түрлі оқиғалар өтеді, тұлға қатты әсер етпейді, бірақ тұлғалардың ішінде әсер ететін әрине әке-шешем мен аталарым. Жалпы нағашы атам, өз атам бар, сол кісілер. Әкем, жалпы қазақ болған соң немере болып, аталар мен апалардың қолында өсесің. Солардың еркелігін көресің, солардың тәрбиесін көресің. Сондықтан ең сондай тұлғалар сол атам мен апаларым, және де әкем мен шешем. Бала кезге ойыссақ, бала кезіңізде армандаған өміріңіз қазіргі өміріңізге сәйкес келе ме? Сол кезде кез келген адам мен мынандай мамандық иесі боламын, мен дәрігер боламын деп армандайды ғой. Сіз бала күніңізде кім боламын деп армандадыңыз? Жалпы бала күнімде менің бір нағашы ағам темір жолшы, бір нағашы ағам полиция қызметкері болды. Өз ағаларымда көбі военный болды, полиция қызметкерлері болды. Менің енді бала кезімде көбінесе полиция қызметкері болғанды армандағам. Одан біраз өсе келе темір жолшы болды армандадым. Бірақ соның екеуінде ақырындап есейе келе шегеріп, жалпы өзі техникалық маманға көштім. Техникалық маманның өзінде жаңа машина жасауға мамандығын таңдап, сол мамандықты оқып бітірдім. Осы таңдаған кезде қап әттеген-ай деген тұсы болған жоқ па? Қап әттеген-ай деген тұс болған жоқ. Өкінбейсіз? Өкінбейміз. Жақсы, рахмет. Осы салада карьералық өсу мүмкіндіктері қалай? Мен өзім осы цемент зауытына 3 жыл дегенде машинист болдым. Көмекші ретінде бастадым. Сосын машинистқа ауыстық. Жалпы біздің цехта өсу жаңағындай көмекшіден басталады. Көмекшіден кейін 5-ші разрядтағы машинист болады, 6-ші разрядтағы машинист болады.
одан кейін барып жаңағыдай аға машинисті болады. Мгм. Әрмен қарай технолог, жаңағыдай бүкіл технологиялық процесстер білетін технолог болуға болады. Одан кейін барып басшылық кетеді уже. Мгм. Цехтың Жақсы. басшысы. Мгм. Енді қазір енді 6-шы разрядтағы машинистпін. Әрмен қарай бізде жаңағындай несі аға машинист болуға болады, несі шебер мастер қылуға болады. Мгм. Әрмен қарай енді карьера лестницада сол тұр. Мгм. Жақсы, рахмет. Осы жас мамандарға қандай кеңес бере аласыз? Жас мамандарға енді қандай таңдау болса да енді өз еріктерің, бірақ өздерің таңдаған, өздерің ұнатқан мамандықты, мамандықты өздерің ұнатқан, өздерің таңдаған мамандықты алып, сол мамандықпен жұмыс істеген жақсы негізінде. Себебі мен өзім достарымда, таныстарымның арасында болған қабілет деген басқа оқуды оқу керек еді деп. Сондықтан да сондай өкініш болмас үшін өздеріңмен, жүректеріңмен, жандарыңмен қандай мамандық